Қалада сенбілік маусымы басталды. 18 наурызда Ақтауда санитарлық тазалау және абаттандыру бойынша марафон өткізілу жоспарланып отыр. Қала әкімдігінің өкілдері тұрғындарды, компания және кәсіпорын қызметкерлерін сенбілікке шақырды. Айта кетейік, аумақты абаттандыру жұмыстары қалада жыл сайын өткізіліп келеді. Тазалық және қаланы абаттандыру марафоны 2 айға созылады. 18 наурызынан бастап қала аумағында сенбілік жұмыстары жүргізілетін болады. Әріптестерімді және қала тұрғындарды, қала жанашырларын сенбілік күніне белсенді атсалысуыңды сұраймын. Сенбілік күні 18 наурызынан бастап 20 мамырға дейін жалғасатын болады.